Ливия жағалауларында кеме апатқа ұшырап 160 босқын суға кетті. Жағалау күзеті 250 адамның тек 36-ын құтқарып қалған, қалғандарының тағдыры белгісіз. Олардың тірі қалуы да екіталай. Өйткені күн батып кеткендіктен іздестіру жұмыстарын жалғастыруға мүмкіндік болмаған. Бұл босқындардың барлығы Африка елдерінің азаматтары. Ливия ақпарат көздерінің хабарлауынша кеме Триполиден шығысқа қарай орналасқан Таджур ауданы аумағында апатқа ұшыраған. Соғыстан зәрезап болған немесе аштық жайлаған Африка елдерінен жерорта теңіз арқылы амалдап Еуропаға өткісі келетіндер көп. Лық толы кемелер көбіне апатқа ұшырап жатады, бірақ күн көрісі үшін босқындар ештеңеден тайсалмайды. Осындай қайғылы оқиға тамыз айының соңында болған еді. Ол жолы Сомали мен Эритрейден шыққан 170 босқын осы Ливия аумағында суға кеткен болатын. Ал кешегі оқиғаға қатысты кей ақпарат көздері 200-дей адамның суға кеткенін айтып отыр.